Шымкентте мемлекеттік әкімшілік қызметкерлер арасында спартакиада басталды. Шенеуніктерден бұл жолы 11 команда жасақталған. Олар спорттың 9 түрінен бақ сынайды. Спорт денсаулық кепіл екенін ескерген Шымкент қаласы әкімінің аппараты аудан әкімдіктерімен құрылымдық бөлімдер қалалық мәслихаттың қызметкерлер арасында спорт сайысын ұйымдастыруды діттепті. Қатысушылар үстел теннисі, дойбы, шахмат, кіші футбол, жеңіл атлетикамен қатар арқан тарту ұлттық ойындарынан да есептіліктерін ортаға салды. Марс спорт кешенінде бастау алған волейбол ойыны тартысты басталды. Жеңімпаздар араға апта салып барып анықталады. Шараның мақсаты бұқара халықты салауатты өмір салтын сақтауға шақыру дейді ұйымдастырушылар. Спартакиаданың мақсаты біз енді күнделікті таңертеңнен кешке дейін өздеріңіз білесіздер, мынау креслода отырады, орында отырады, жиналыс дейді, басқа дейді, анау көбінесе мынау қозғалыстар төмен болады. Сол енді мынау жалпы өзіміз спортқа өзімізді жақындау қылып көрсетіп спорт арқылы болашақ жас жеткіншектерге үлгі көрсету. Біз мемлекеттік қызметкерлер тек қана осы мемлекеттік қызметтігін атқарып емес, сонымен қатар біз салауатты өмір салтын насихаттауымыз керек.